Саламатсыздар ма, құрметті подписчиктер. Бүгін біз сіздермен бірге Asset Note 32 деген антивирус орнатамыз. Яғни Asset Smart Security. Бұл антивирусты біз интернеттен тауып көшіреміз. Google ашамыз, скачать Asset Note деп жазамыз. Мінеке бізге поисктен тауып берді. Бізде официальный сайты шығып тұр мына жерде, Asset Note 32. Сол сайтқа кіреміз. Сайтқа кіріп, біз официальный программасын көшіріп аламыз. Бұл жерде екі версия бар. Internet Security немесе No антивирус деген. Ешқандай айырмашылығы жоқ негізінде. Сол үшін біріншісін басамыз. Скачать. Бізде скачать етілді мінеке мына жерде. Загрузканы ашайық. Мінеке көшірілді. Енді загрузка керейік та. Загрузканы ашайық. Мінеке мына жерде көшірілді. Бұл установочный ярлық, яғни интернеттен прямой көшіріп береді. Соны ашамыз. Дан басамыз. Бұл жерде міндетті түрде скорость жақсы болу керек. Интернеттің. Себебі интернеттен прямой көшіріп алады нелерін. Дистрибутивті. Продолжить басамыз. Мінеке загрузка басталды. Интернет қосылып тұр қазір. Міндетті түрде интернет қосылып тұру керек. Себебі интернеттен прямой тартып жатыр. Енді тездеу болу үшін мен телефонды яғни USB кабель арқылы компьютерге қосып, телефон арқылы интернетке шығып отырмын. Солай істесеңіздер тездеу болады. Тездеу жүктеледі деген сөз. Менің каналыма подписка жасаңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Каналыма кірсеңіздер, тек қана Asset емес, Kaspersky антивирус, Доктор Веб антивирус туралы установка қалай установка. Мінеке аяқталып қалды установка. Сонымен ағырай жалғастырамыз. Бұл жерде продолжить басамыз, ешнәрсе өзгертудің керегі жоқ. Енді бұл жерде аккаунтпен кіру керек, немесе электронды поштамен. Мен аккаунтпен кіре берем. Мінеке мына жерде аккаунт сұрап жатыр. Аккаунтты басам. Таңдайым, яғни продолжить басам. Перейти в Asset Home дейді. Аккаунтпен тіркелді, яғни. Google аккаунтпен кіреміз. Менде сағат дұрыс емес деп тұр, қазір қайтадан повтор істейік. Так, мына жерде мынандай сообщение шығып тұр екен. Программаны аштым, мынаны свернуть қойын, продолжить. Мына жерде мына ключ активация сұрап жатыр, бізде ондай жоқ. Сол үшін попробовать бесплатно басамыз. Яғни бізге 30 күнге ключ береді деген ойдамыз. Галочканы басамыз, активировать. Мінеке мына жерде қазір интернеттен ключ алып жатыр. Продолжить басамыз. Установка кетті. Установка тез болады негізі, себебі менің компьютерім мықты компьютер. Скорость тез қабылдайды. Мінеке установка бітті. Готово. Asset Internet Security программасы антивирус орнатылды. 17 версия. Мынаны жаба саламыз. Мінеке антивирус орнатылды. Қазір обновление жүріп жатыр, ол дұрыс. Так, срок. Мінеке справканы басқан кезде мына жерде срок шығып тұр. Срок действия 22 июнь 2024 жыл. Бүгін бізде 23 май
демек бізге 1 айға ключ берді. Осындай тегін жолмен компьютерге антивирус орнатсаңыздар болады. Мінекей обновление біткен соң полный компьютерді сканировать етуге болады, вирустардан тазалауға болады. Мінекей осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.